Арықтаудың ең оңай жолдары. Арықтау көп жағдайда өте қиын процесс екені баршамызға белгілі. Арықтау процесі міндетті түрде нәтижелі болуы үшін диетологтардың кеңестеріне құлақ салу қажет. Кәсіпқой диетологтар тез арықтау үшін дәрі-дәрмек қолданудың қажеті жоқ екенін баяғыдан ескертеді. Ең бастысы, салауатты өмір салтын ұстаныңыз. Бүгінгі видеода арықтауды жылдам әрі жемісті ететін кеңестер айтылатын болады. Сондықтан видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Арықтаудың бірінші тәсілі. Тәттіден бас тартыңыз. Артық салмақтың бірден-бір себебі тәттіден басталады. Газдалған сусындарды мүлде ішпеңіз. Газдалған сусындардың құрамына қайта-қайта шөлді арттыратын заттар кіреді. Ал бұл заттар денсаулықты құртып қана қоймай, артық салмақ қосуыңызға біршама өз үлесін қосады. Мұндайда ең пайдалысы үйдегі жемістерден өз қолыңызбен жасалған табиғи таза шырындарды ішіңіз. Егер шынымен арықтағыңыз келсе, тәтті және газдалған сусындардан, торттар мен кекстерден, жалпы тәтті атаулының барлығынан бас тартқаныңыз жөн. Көбірек жеміс-жидек жеңіз. Жеміс-жидектерде май жоқ, бірақ оларда көптеген дәрумендер мен өзектер бар. Сондықтан күніне 1-2 жеміс-жидек жесеңіз, сіз қарныңызды тойдырасыз. Осылай аштық сезімінен арыласыз. Бұдан басқа, жеміс-жидектерде пайдалы көмірсулар бар. Олар арықтауға еш кедергі келтірмейді. Керісінше, олар заттектердің алмасуына өте жақсы көмектеседі. Жеңіл-желпі тамақтану. Негізгі тамақтану кезінде адам өзін тойдырмаса, көп уақыт өтпей қарнының ашуына әкеледі. Мұндай жағдай көбіне артық тамақтануға әкеліп соқтырады. Сол үшін түстік пен басқа да жеңіл-желпі астардан бас тартуға болмайды. Бірақ олар пайдалы ас болу керек. Мысалы, ірімшік немесе көкөністер. Ішімдіктен мүлдем бас тартыңыз. Ішімдіктің денсаулыққа қаншалықты зиян екені айтпаса да түсінікті. Диетаға келгенде бүкіл спирттік ішімдіктер денсаулыққа 2 есе зиянды әсерін тигізеді. Теледидарды өшіріңіз. Егер де тамақтану кезінде теледидар қарасаңыз, өз салмағыңызға 40% калорий қосатыныңызға күмәнданбаңыз. Француз диетологтарының айтуынша, бұдан басқа газет оқу, монитордың алдында отыру тамақты көп ішуге бірден-бір әсерін тигізеді. Спортпен шұғылдану. Аптасына кем дегенде 3 рет спортпен айналысуыңыз қажет. Күнделікті 5 минуттық жаттығуларда тез арықтауға өте жақсы әсерін тигізеді. Кеудені жерден көтеру, жүрелеп отыру, тағы басқа. Бұлардың барлығы заттектердің тез алмасуына ықпал етеді. Бір аптаның ішінде қалай тез арықтауға болады? Бір аптаның ішінде барынша көп салмақтан арылу үшін диетадан бөлек кем дегенде күніне 30 минут өз ағзаңызға физикалық күш салуыңыз қажет, немесе 10 000 қадам жол жүруіңіз керек. Ғалымдардың айтуынша, баспалдақпен жүру жүгіргенге қарағанда 3 есе артық күш жұмсауды талап етеді. Ұйқы мен демалу. Аз ұйықтасаң көп қозғаласың. Ал бұл өз кезегінде тез арықтауға әкеледі деген қате пікір бар. Бірақ бұл түсінгендеріңіздей қате пікір. Егер де тәулігіне 8-9 сағаттан аз уақыт ұйықтасаңыз, организм тез шаршап, сіз тез қозғала алмайсыз. Оның үстіне ғалымдардың айтуынша, ұйқы кезінде организмде өте маңызды гормон лептин бөлінеді. Бұл гормон миға барлығы жақсы деген сигнал жібереді. Ал ұйқыңыз қанбаса, басқа гормон түрі бөлінеді. Ол грелин. Бұл гормон миға организмде энергияның аз екенін жеткізеді. Соның кесірінен аштық сезімі туындайды. Грелин жай ғана аштық сезімін туғызып қоймайды. Организміңіз сізден жеңіл-желпі емес ауыр тамақ түрін жеуді талап етеді. Сол себепті ұйқы мен демалысқа аса қатты көңіл бөлуіңіз қажет. Кем дегенде тәуліктің 8-9 сағатын ұйқыға арнауыңыз қажет. Тез арықтау үшін де тамақтану тәртібін қатаң сақтаған абзал.
Егер жаттығу кешкі уақытта болса, онда жаттығу алдында тамақтанып, одан кейін тамақтанбаған жөн. Егер жаттығудан 20 минут бұрын шоколад жер болсаңыз, онда одан алынған қуат бойымыздан тез шығып кетеді. Ал шоколадты жеп, еш қимылсыз отырар болсаңыз, онда барлығы да өз орнында қалады. Майлы, ащы, қуырылған және тұзды тағамдардан бас тартыңыз. Ұннан жасалған тағам аса зиянды емес, біз тек шамадан тыс көп жеп қоямыз. Салмақтан жылдам арылуға болады, бірақ оны сақтап қалу қиынның қиыны. Бұл үшін көбірек жаттығып және жоғарыда тізбектеп айтылған ережелерді есте сақтасаңыз болғаны. Сіздермен бірге тек қана пайдалы арнасы.